Армысыздар, тікелей эфирде Көкше ақпарат студияда мен Балауса Жақсыбай, сурдо аудармада Әсем Жомарт қызы. Алда көретіндеріңіз. Ақмол облыстық мәслихатының әлеуметтік сұрақтар жөніндегі тұрақты комиссиясының кезекті отырысы өтті. Бұл туралы сәлден сонмен Айжан Ақтаева баяндаймын. Ауа райының күрт жылуына орай аймақта көктайғақ орын алуда. Алдағы аптада ауа райы қандай болмақ? Бұл туралы сәлден сонмен Ерболат Серікбаев берем. Бурабайдағы Санта Клаустың ордасы өзінің жаңа жылдық маусымын ашты. Бұл жайында мен Ердігүл Дәдібас қызы сәлден соң баяндайтын боламын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ресми сапармен Германия Федеративтік Республикасына барды. Қазақ басшысы екі күн ішінде Германия канцлері Ангела Меркельмен, бұрынғы канцлер Маркель Шрайдермен, федеральді президент Франк Вальтер Штайнмайермен және ірі неміс компанияларының басшыларымен екі жақты кездесулер өткізеді деп жоспарланған. Бұл келіссөздердің нәтижесінде ондаған құжатқа қол қойылып, екі елдің ынтымағы арта түсуі тиіс. Осындай стратегиялық маңызы зор міндет пен Германия астанасына сапар шеккен қазақ басшысын алдымен Ангела Меркель федеральды канцлер ведомствосында салтанатпен қарсы алды. Қазақстан президентінің борты Германия астанасының әуежайына елорда уақытымен күндізгі сағат 2:30-да қонды. Ал Берлинде ол кезде таң атып, жұмыс күні басталып жатты. Әуежайдан Қасым Жомарт Тоқаев Германия федералды канцлерінің ведомствосына аттанды. Ол жерде қазақ басшысын Ангела Меркельдің өзі қарсы алды. Алайда Қазақстан протоколына сәйкес әнұранды түрегеліп тұрып, оңғылды жүрек тұсына қойып тыңдау шарт. Қасым Жомарт Тоқаев бұл ережеден аттап өте алмады. Сондықтан неміс оркестрі әнұранды орындай бастағанда орнынан тұрып, мемлекеттік рәмізімізге құрметін көрсетті. Бұл іскерлік аз, сондықтан дастархан басында да әңгіме екі ел әріптестігін өркендету төңірегінде өрбіді. Қасым Жомарт Тоқаевтың Еуропа елдерінен алдымен Германияға келуінің өз мәні бар. Осы аймақта ғана емес, төрткүл дүниеде көп сала бойынша көш бастап тұрған экономикасы алып мемлекеттің Қазақстанға берері мол. Бұдан бөлек Германия еуроодаққа ашылатын қақпа іспеттес. Сондықтан еуроодақпен әріптестікті нығайту үшін алдымен осы елмен байланысты бекемдеп алған жөн. Цель моего визита это придание дополнительного импульса. Менің сапарымның мақсаты ең алдымен экономикалық және саяси байланысымызға қосымша қарқын беру. Әлемнің төртінші экономикасы бола тұрып, инвестициялар бойынша Германия біздің экономикамызда 12-ші орында тұр. Сондықтан жуық арада бұл жағдай оң бағытқа өзгеріп, Германия инвестициясын молынан тарту бойынша арнайы шарттар қолданылады. Біздің экономикамыздың басты стратегиялық салаларында неміс капиталы болуы біз үшін маңызды. Көп замай 700 активтің жекешелендірілетінін білесіздер. Осы ретте неміс кәсіпкерлерін біздің елде жұмыс істеуін қуана қолдаймыз. Сандарды сөйлетсек, Қазақстанның да Германия үшін орны ерек екенін аңғаруға болады. Немістердің Орталық Азия елдерімен алыс-берісінің 86% қазақтарға тиесілі. Былтыр қос ел 2 миллиард доллардан астам сомаға сауда жасаған. Алайда биыл құлдырау байқалады. Әсіресе Қазақстан тауарларының Германияға экспорты төмендеп кеткен. Міне осының себебін журналистермен болған брифингте президенттің өзінен сұрап білу мүмкіндігі туды. Шын мәнінде осындай үрдіс пайда болды. Өкінішке орай. Сондықтан менің сапарымды басты міндет Германиядан көбірек инвестицияларды тарту. Неғұрлым Германиядан көбірек инвестициялар келсе біздің экономикамызға, соғұрлым жақсы болар еді. Сондықтан бұл мәселе бойынша келіссөздер барысында мен канцлер Меркельге бірнеше нақты ұсыныстар бердім. Сондықтан таяу арада оң нәтижелерге қол жеткіземіз деп мен ойлаймын. Соңғы 4 жыл ішінде екі ел кәсіпорындары сомасы 2 миллиард еуродан асатын ортақ жобаларды жүзеге асырған. Әріптестік, өндірістік, машина жасау, құрылыс, химия, энергетика, агроөнеркәсіп салаларында қарқынды дамып келеді. Айта кететіні, Германияның Қазақстан экономикасына құйған қаражатының 80%-дан астамы шикізаттық емес секторға тиесілі. Неміс дегенде әуелі сапа ойға келері сөзсіз. Сондықтан Қазақстан мұндай сенімді серіктесіне экономикалық аймақтан ойып тұрып орын беріп, неміс инвесторларын көбірек тартуға мүдделі.
Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, қош келдіңіз. Сізді қабылдап жатқанымызға қуаныштымыз. Бұл сіздің Германияға, жалпы Европаға алғашқы сапарыңыз. Мұның өзі көп дүниені айтып тұр. Осы сапар аясында көптеген саяси және экономикалық келісімдерге қол қойылуы тиіс. Келіссөздер барысында Қытаймен және Ресеймен қарым-қатынас жөнінде әңгімелестік. Біз бір белдеу, бір жол бағдарламасымен таныспыз және оған қызығушылық білдіріп отырмыз. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев бұрынғы канцлермен, федералды президентпен, Класс Групп, Линде Ак, Сименс сынды ірі неміс компаниялардың басшыларымен және белді саясаткерлермен кездеседі. Ал сапардың екінші күні президент Берлин Еуразиялық клубының 28-ші отырысына қатысады деп күтілуде. Жалпы екі күндік сапарға жоспарланған шаралардың саны да салмағы да ауқымды. Нәтижесінде тараптар құны 2 миллиард долларға жуық келісімдерге қол қояды деп күтілуде. Шағын және орта бизнесті дамыту экономикалық өрлеу мен әлеуметтік жаңғырудың басты құралы. Бүгінгі таңда Шортанды ауданында 1,5 мыңға жуық бизнес нысаны тіркелген. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 106% артық болып отыр. Жыл басынан бері 550 жаңа жұмыс орны ашылған. Жалпы бизнес саласы 5 мың адамға азық болып отыр. Полиэтилен өнімдерін шығаратын мына кәсіпорынның ашылғанына 6 жыл. Осы уақыт ішінде шағын зауыт айналаға танылып үлгерді. Өйткені бүгінгі заманда полиэтилен қапшықтары мен үлдірлер күнделікті тірлікте кеңінен қолданылатын қажеттік айналды. Өнімге деген сұраныс болғандықтан кәсіптің тасы өрге домалап. Производим полиэтилен. Полиэтиленовый пакет. Маечка, фасовка. Сұраныс жоғары. Нұрсұлтан, Көкшетау, Қарағанды, Павлодар қалаларынан тапсырыстар көптеп түседі. Біз полиэтилен пакеттеріне логотип жапсырып, оны кез келген түске бояй аламыз. Шағын жұқа үлдірлерден бастап, пакет, күл қоқысқа арналған қапшықтар шығарамыз. Өндіріске қажетті шикізат Өзбекстан мен Ресейден әкелінеді. Оны ерітіп, дайын өнімге дейін жеткізетін жабдықтар Тайвань мен Түркиянікі. Осы жерден нәпақа тауып жүрген Юрий Задорожный шетелдік технологияның тілін меңгеріп алыпты. Табанды жұмыстың арқасында табысы да артып, бір саты жоғарылаған. Я работаю третий год здесь уже. Осыған дейін 3 жыл бояушы қызметін атқардым. Қазір электр маманымын. Жұмысым ауыр деп айта алмаймын, бірақ өте жауапты. Электроқұрылғылар Германиядан жеткізілген. Техника ғой, бірде сынады, бірде жүреді. Тәулігіне 200 мың пакетпен полиэтилен үлдірі шығады. Бұл ірімейтін ғасырлар бойы шірімейтін өнім. Осының қоршаған ортаға деген зардабын ойлап жатқан біреу бар ма? Қалай дегенмен қаңбақтың кебін киген, жеңіл ұшарын жел, қонарын сай білген дүние ғой. Өзенгөлдің жағасы мен Тоғайдың саясына бара қалсаң, осы жердің иесіндей алдыңнан атып шығады. Өндіріс иелерінің құлағына алтын сырға. Бүгінде әлем жұртшылығы экологиялық қапшықтарға көшіп жатқан жайы бар. Берік Қайдарлы, Бауыржан Смағұл, Көкшетау. Нұр Отан партиясының орталық аппараты бейнеконференция байланысты форматында жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі республикалық қоғамдық кеңестің отырысын ұйымдастырды. Жиында 2020-2025 жылдарға арналған жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі партиялық бағдарламасының екінші кезеңін іске асыруға қатысты жол картасының жобасы басты тақырыпқа айналды. Заманауи кезеңде жемқорлықтың алдын алу барысында елді дамыту басты басымдықтардың бірі болмақ. 2014 жылдың қарашасында партияның саяси кеңесі өтіп, екі кезең бойынша іске асырылатын жемқорлыққа қарсы іс-әрекет бағдарламасы қабылданған болатын. 2015 жылдан 2019 жылға дейінгі кезең аралығында бағдарламаның негізгі индикаторлары орындалды. Мониторингпен қамтылып, оның уақытылы орындалуы мен сапасына партиялық бақылау жүргізілді. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөнінде бірқатар заңдар қабылданып, қоғамдық кеңестерде, мемлекеттік қызметте, ақпараттық қолжетімділікте, мемлекеттік сатып алуларда тың жобалар атқарылды. В целом, уже по состоянию за 11 месяцев у нас. Жалпы соңғы 11 айдың ішінде жемқорлық бұзушылық әрекеттері белең алып отыр. Жауапкершілікке тартылған адамдардың саны артуда. Сондықтан жемқорлықтың алдын алу шараларына басымдық беріп отырмыз. Азаматтық қоғаммен өзара байланысты күшейтудеміз. Әсіресе қарапайым халық пен мемлекеттік қызметшілер арасында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру тұрға бағытталған түрлі шараларды өткізу керек. Жақында естуші мемлекет тұжырымдамасы шеңберінде жемқорлыққа қарсы орталық ашылды. Open Space және Front Kings-е Ақмола адалдық алаңы жобалар аясында іс-шаралар өтуде. Халық пен мемлекеттік қызметшілердің басын біріктіретін арнайы мониторинг тобы бар.
Жиын барысында жол картасының екінші кезеңін әзірлеу мәселелері талқыға салынды. Мәселе мемлекеттік қызметшілердің кірісі мен шығысын жеке мүлкін көпшілік алдында мағлұматтау туралы заңды қабылдау басты тақырып қайналды. Кездесу қатысушылары жемқорлық көрсеткіші төмен алдыңғы қатарлы елдердің тәжірибесіне сүйене отырып әрекет ету керектігін айтты. Депутат Василий Олейниктің айтуынша, жалпы мағлұматтандыру 2021 жылдан бастап кезең-кезеңмен іске асыруға ауыстырылды. Сондай-ақ барлық сұрақтар мен ұсыныстар ескеріліп, бағдарламаны түзету үшін жолданғанын айта кету керек. Айгүл Бекетқызы, Зарина Дисекеева, Бауыржан Смағұл, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат. Облыстық мәслихат жанындағы әлеуметтік мәселелер жөніндегі тұрақты комиссияның отырысы өтті. Жиында өңірдің мәдениет саласы мекемелерінің жұмысын жақсартуға қатысты мәселемен қатар, оны одан әрі жетілдіру жайы талқыланды. Жиында талқылауға ұсынылған сұрақтар бойынша облыстық мәдениет, мұрағат және құжаттамалар басқармасы жетекшісінің міндетін атқарушы Гүлмира Бекназарованың есебі тыңдалды. Оның хабарлауынша, Ақмола облысында мәдениет және мұрағаттар саласында 679 кәсіпорын мен мекеме жұмыс істейді. Оның 600-ден астамы ауылды жерлерде орналасқан. Ағымдағы жылы рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру үшін қазынадан бөлінген 766 миллион теңгеден астам сомаға 32 жоба іске асырылып, оған 78 мыңнан астам адам қатысқан. Аталған бағдарламаны көпшілікке насихаттау мақсатында облыстық және қалалық қаражат есебінен 64 модельдік кітапхана құрылды. Оның 43-і Шалғайдағы елді мекендерде орналасқан. Сондай-ақ облыс әкімінің тапсырмасы бойынша жол картасы әзірленіп, өңірдің киелі нысандарын абаттандыру жұмыстары қолға алынған. Бурабай ауданының 4 киелі нысаны Қазақстанның жалпыұлттық қасиетті нысандары энциклопедиясына енгізілген. Согласно мониторингу за 2017 год реализовано 46 проектов. Жүргізілген мониторингке сәйкес 2017 жылы 46 жоба жүзеге асырылса, 2018 жылы 202 миллион теңгеден астам сомаға 23 жоба іске асқан. Рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасын көпшілікке насихаттау үшін облыстық және жергілікті қаражат есебінен облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы мен облыс аудандарында 5 зал құрылды. Облыс кітапханаларында оқырмандар үшін 20 коворкинг орталығы жұмыс істейді. Дәл осындай коворкинг орталықтары Жақсы, Егіндікөл, Бұланды аудандары мен Степногорск қаласында ашу жоспарлануда. Жиында өңірдің мәдени дамуына қатысты атқарылған жұмыстары туралы баяндаған басқарма жетекшісінің міндетін атқарушы Гүлмира Саматқызы мәдениет саласындағы өзекті мәселелерді де атап өтті. Облыс көлеміндегі аудандарында осы саланы дамытуға қатысты бірқатар шешімін күткен мәселелер жеткілікті көрінеді. Мәселен, Аршал ауданының орталығында жастар мен жергілікті халықтың бос уақытын өткізуге арналған мәдениет үйі жоқ. Және оларды шешу үшін қосымша қаражат бөлу қажет екендігі атап өтілді. Жиын барысында ауылдық жерлерде мәдениет саласы мамандарының тапшылығы, өткізілетін іс-шаралардың саны мен сапасы, өңірлерді дамыту перспективалары талқыға салынды. Біз сіздердің жұмыстарыңызды, облыста атқарылып жатқан істерді жалпы республика бойынша жақсы қабылдап жатқанын білеміз. Мазмұндық жағынан іске асыру бойынша жетекші облыстардың бірі. Бірақ материалдық техникалық база турасынан мұқият болу керек. Ағымдағы күрделі жөндеу бойынша жеке аудандық деңгей болса, тиісінше аудандармен жұмыс істеуіміз керек. Тұрақты комиссия отырысы күн тәртібіндегі мәселені қорытындылай келе, тиісті қаулылар қабылдады. Кездесу барысында мәслихат депутаттары мен мәдениет саласының қызметкерлері әр ауданның өзекті мәселелерін көтерді. Айжан Ақтаева, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Ауа райының күрт жылынуына орай аймақта көктайғақ орын алуда. Сынап бағанасы күндіз плюс бірге дейін көтерілсе, ал түнде керісінше минус 10-ға дейін төмендеуі байқалады. Осы ретте құзырлы органдар төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында автокөлік жүргізушілеріне жылдамдықты азайтып, ал сапарларды кейінге қалдыруға тұрған жөн дейді. Сондай-ақ қала ішіндегі жаяу жүргізушілер мен жүргізушілерді де жол үстінде ерекше мұқият болуға шақырады. Екінші желтоқсаннан бері облыстың басым аумағында таңғы мезгілде тұман, көктайғақ кешкілікте екпінді жел тұрып, түнде бұрқасын байқалады. Оңтүстік батыстан соққан желдің екпіні кей жерлерде секундына 15-20 метрге дейін жетеді. Осыған сәйкес төтенше жағдайлар қызметінің 112 бірыңғай қызмет көрсету номері арқылы көктайғақ, боран,
туман түсу қаупы күтілетін туралы келіп жатқан дабыл ескертулер толастар емес. Ближайшие трое суток в связи со смещением атлантических циклонов в северных районах. Алдағы үш тәулік ішінде Ресейдің еуропалық солтүстік бөлігіндегі атлантикалық циклондардың бірігуіне байланысты батыстан жылдамдығы 23-28 метрге дейін жел тұрады. Туман басып көктайғақ орын алады. Ауа температурасы күндіз -2, ал түнде кейбір жерлерде 10 градусқа дейін төмендейді. Айта кету керек, жол көлік оқиғаларының басты себебі көктайғақ пен жүргізушілердің бейқамдығынан орын алатын көрінеді. Қысқы дөңгелекті ауыстырмаған автокөлік жүргізушілеріне 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салу қарастырылған. Сонымен қатар белгіленбеген жерден жолды кесіп өтетін жаяу жүргіншілер әкімшілік жауапкершілікке тартылатынын есте сақтаған абзал. Обстановка на дорогах. Жол үстіндегі жағдай қаупы жоғары. Жол көлік оқиғалардың алдын алу мақсатында жүргізушілерге көліктің қысқа дөңгелектерін орнатуда сондай-ақ қарапайым жол жүру ережелерін сақтауға шақырамын. Жылдамдықты шамадан тыс асырмай, көлік арасындағы қашықтықты сақтауларыңызды сұраймын. Жүріс жолдарын тазалайтын арнайы техникаларды жергілікті полицияның қызметтік көліктермен жетекшілік ету жұмыстары қолға алынған. Синоптиктердің болжамынша құбылмалы ауа райы желтоқсан айының аяғына дейін сақталатын көрінеді. Көктайғақ салдарынан облыс аумағындағы республикалық маңыздағы бірқатар автожолдар жабылып, көлік қозғалысы уақытша шектелуде мүмкін. Құзырлы органдар қауіпсіздік шараларының барынша күшейтілгендігін жеткізіп, тұрғындарға жол үстінде қауіпсіздік ережелерін ерекше сақтауды ескертеді. Ерболат Серікбай, Василий Вережников, Жахангер Мухамбетов, Көкшақпарат. Жарқайын ауданының орталығы Державинск қаласында әлеметтік аз қамтылған отбасылары мен үй кезегінде тұрған бюджеттік сала қызметкерлеріне пәтер кілттері берілді. Сөйтіп тұңғыш президент күнін мерекелеу барысында 75 жанұя баспаналы болып қоныс тойын тойлады. Жарқайың ауданында тұрғын үй құрылысы қарқын алып отыр. Мәселен, соңғы жылдары 500-ге жоқ отбасы баспаналы болған. Енді міне тұңғыш президент күнін мерекелеу барысында тағы 75 отбасына пәтер кілттері табысталды. Қуаныштарыңыз құтты болсын, ағайын. Біз аудан халқының лайықты баспаналы болуына жағдай жасап келеміз. Соңғы жылдары жастар шағын ауданында 487 отбасы баспана қуанышын тойлады. Өзіндік инфрақұрылымы қалыптасқан шағын аудан құн санап көркейіп келеді. Биыл жолдар жөнделіп, балалар ойын алаңының құрылысы жалғасуда. Бір ауыз сөзбен айтқанда, жастар шағын ауданы шын мәнінде қарыштап өсіміздің серпінді дамуымыздың символы. Пәтер кілтін алғандардың дені баспана кезегінде жолдап тұрған бюджеттік сала қызметкерлері мен әлеуметтік аз қамтылған отбасы өкілдері. Олардың қатарында мүмкіндігі шектеулі азаматтар да бар. Бүгін инвалид 2-ші группа мүгедек балама пәтер беріп жатыр. Соған өте қуаныштымын. Өкіметіме ризамын. Барлығы осы жақсылыққа жайылсын дастарханымыз. Еліміз, халқымыз тыныш болсын. Жылдан жылға сайын жаңа пәтерлер жасалынып, мұқтаждық болған адамдарға беруіне мен тілектеспін. Еліміз өссін, өрсін, көркейсін. Жарқайың ауданының әкімшілік орталығы Державинск қаласында қолжетімді баспана мемлекеттік бағдарламасы аясында келесі жылы 60 пәтерлі үйді қайта қалпына келтіру жоспарланып отыр. Оған қоса аудан басшылығы шаһардың инфрақұрылымын жақсарту мен жолдарын жөндеу, көшелерді абаттандыру жұмыстарына ерекше көңіл бөлуде. Жарқайың аудандық Сарыарқа телеарнасының көмегімен Көкше ақпаратқа дайындаған Бибінұр Амірханқызы, Жахангер Мұқамбетов. Биыл ақмолалық құтқарушылардың көмегімен түрлі апаттардан ұзын саны 205 адам құтқарылған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифинг барысында облыстық төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және аппараттық құтқару жұмыстары қызметінің бастығы Нұрлан Тасов мәлім етті. Биылғы жылы тілсіз жауда ұзықтау кезінде құтқарушылардың көмегімен 3000-ға жуық адам қауіпсіз жерге шығарылған. Олардың ішіндегі 80-дей бала. Сондай-ақ төтенше жағдайлар қызметінің жедел әрекет етуі нәтижесінде жалын ішіндегі 49 адам ажалдан аман қалған. Оның 13-ші бала. Тек қана апаттық құтқару жұмыстары кезінде құтқарылғандардың ұзын саны 170 адамға жуықтайды. Өрт салдарын жою кезінде шамамен 975 миллион теңгенің дүние мүлкін сақтап қалу мүмкін болыпты. Жалпы ағымдағы жылдың 11 айында құтқару қызметінің бөлімшелері 3000-ға тарта шақыртуларға шықса, соның 13 дерегі жалған қоңырау ретінде тіркелген.
У нас на территории Акмолинской области прошло 868 пожаров. Өңірде жыл басынан бері 868 өрт дерегі тіркелген. Өткен жылы бұл көрсеткіш анағұрлым төмен болатын. Тілсіз жау 15 адамның өмірін жалмады. 5 адам жарақат алды. 3 адам газдан уланды. Тұрғын үйлерде қауіпсіз ережелерін сақтау мәселелері бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстары мақтап қолға алынған. Өткен демалыс күндері әр үйге қауіпсіздік атты ауқымды шара ұйымдастырдық. Насихат жұмыстарына бас аяғы 700-ден астам адам қатысты. Оның ішінде азаматтық қорғаныс саласы мен еріктілер, сонымен қатар студент жастар да бар. Бұл жұмыстарды алдағы мереке күндері тағы өткізуді жоспарлап отырмыз. Себебі осы мезгілде мейлінше көп тұрғындарды қамтуға болады. Ағымдағы жылдың 11 айында төтенше жағдайлар қызметі жедел құтқару жасағының бөлімшелері 589 шұғыл шақыртуларға шығыпты. Нәтижесінде 200 адам құтқарылған. Олардың ішіндегі 76-сы бала. 105 адамға қажетінше алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Төтенше жағдайлар жөніндегі қызмет мамандарының айтуынша, материалдық техникалық базаның қамтамасыз етілуі жоғары деңгейде. На вооружении службы разрушения имеется 190 единиц. Жедел құтқару бөлімі қазіргі таңда 190 өрт сөндіру техникасымен жабдықталған. Оның ішінде 106 негізгі және 36 арнайы өрт сөндіру техникалары бар. Бұдан бөлек 48 бірлік көмекші техникамен қамтылған. Жедел құтқару жасағының қарамағында 14 автокөлік және құтқару техникасы. 27 жүзу қайықтары, сондай-ақ апаттық құтқару сүңгуір жабдықтары мен қосалқы құралдар бар. Өрттер мен өзге де төтенше жағдайлардың алдын алуға қатысты дайындық деңгейін арттыру мақсатында жеке құрамда 1500-ге жуық өртке қарсы тактикалық оқу-жаттығу жиындары өткізілген. Халық арасында қауіпсіздік шараларын сақтауға қатысты үгіт-насихат жұмыстары жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Ерболат Серікбай, Василий Вережников, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат. Тұрқалы тәуелсіздік мейрамына орай Көкшетау қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен батырлық ұрпақ бойында атты әдеби музыкалық кеш өтті. Айтулы шараға жергілікті зиялы қауым өкілдері мен облыс орталығындағы білім ордаларының студенттері қатысты. Елдің жарқын болашағы үшін толарсақтан саз, тобығынан қан кешіп ұланғайыр атырапты сақтап қалған батырлардың ерліктері халық жанында мәңгілік сақталады. Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапыраштан Ауызбай батырлардан бері Бауыржан Момышұлы, Мәлік Ғабдуллиндер оқ пен оттың ортасында жүріп, бір қолынан қару, бір қолынан қаламын тастамаған. Оның айқын дәлелі қазақ әдебиетінің алтын қорына қаншама отты жырларын қалдырды. Шара барысында батырлардың осы рухты өлеңдері оқылып, Махамбет батырдың күйлері де орындалды. Басты мақсаты осы жастар жылына арнап, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында болашақ жастарымызға осы тәуелсіздік жолында құрбан болып, ерлік жасаған батырларымызды атап кетіп, олардың ерліктерін тағы да насихаттау барысында осында кеш ұйымдастырып жатырмыз. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне орай тағы да осы мәдениет Көкшетау қаласының мәдениет бөлімінің ұйымдастыруымен, қолдауымен 30-ға жуық іс-шаралар жоспарланып отыр. Соның бірі міне кеше ғана өзіміздің достар мәдениет сарайында өткен ақындар мүшәйрасы. Әдеби кешке қатысқан жас өрендер батырлар жырын ыстық ыждахаттылықпен тыңдады. Шара барысында 1986 жылы азаттықты ұран етіп шыққан боздақтардың есімі де аталды. Алматы алаңына шыққан рухты қазақ жастарының көбі абақтыға жабылып ажал құшты. Осының барлығы тәуелсіздік жолындағы айқын іс. Бүгінгі кеште толығымен көрдік, бәрі қатты ұнады. Осында кеште батыр Наурызбай батыр, Қабанбай батыр туралы жақсы мәліметтер барын білдік. Осы да батырлар туралы насихаттап білуіміз керек екенін білдік. Сонымен қатар арнайы кітаптар көрмесі де қойылған. Осы ретте жас ұрпақты рухани тәрбие мен қайсарлыққа баулуда батыр бабаларымыздың ерлігі мен өрлігін үлгі етуден асқан құрал жоқ. Олардың өмір жолдары тарих беттерінде кейінгі жас өрендерге өлмес өнеге болып өріліп жатқаны даусыз. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат. 1-ші желтоқсан күні Бурабай ауданындағы Санта Клаус ордасы жаңашылдық маусымын ашық деп жариялады. Буы бұрқыраған ыстық шай, ертегі әлемінің кейіпкерлері, тағысын тағылар. Қазірдің өзінде қазақстандық қана емес, шетелдік қонақтар Лапландияның қысқын ғажап мейрамын тамашалауда. This place is amazing. I was told this is the Alps. Маған қатты ұнады. Мына ғажайып көрініске ғашық болдым. Бұл әсем екен Қазақстандық Лапландия деген атауға әбден лайық деп есептеймін. Санта Клаус пен кішкентай эльфтар қонақтарға мерекелік көңіл-күй сыйлауда.
В этом году охват участников. Ағымдағы жылы туристердің 70% қамтыдық. Бүгін ашылу рәсіміне 700-ге жуық қонақ қатысты. Жан-жақтан келген адамдар Бурабайдың тылсым табиғатын тамашалауда. Қысқы ойындарға керек жарақтардың жалға беретін бөлімшелер ашылды. Бағасы қолжетімді. Мысалы, кешенді ас ішу 1000 теңгеден. Сантаның ордасы мен бақсылардың күркөсіне кіру 2000 теңгеден. Атқа міну мен хаски иттері жегілген шанамен сырғанау үшін 3000 теңгеден басталады. Ал Лапландия аймағына кіру тегін. Шанаға жегілген иттер атқа салт отырып немесе шанамен серуендеу. Лапландияның қызықтары бұнымен бітпейді. Тіпті нағыз бақсылар да бар бұл жерде. Дарбай, сделай человеку добро. Келген қонақтардың бәрі Аяз атаға хат жазып, бақсының күркесіне бас сұғып, тілек тілей алады. Қазақстандық Лапландия туралы ақпараттың барлығын Қазсанта кезе сайтынан толық білуге болады. Ердігүл Дәдбасқыз, Жамал Қабдулина, Василий Вережников, Ермек Махметов, Көкші ақпарат. Шучинск қаласындағы нөмірі 8-ші мектеп гимназиясы елбасының рухани жаңғыру ұлы даланың жеті қыры бағдарламалар шеңберінде көптеген мәдени спорттық шаралар өткізу үстінде. Бұл мектепте ұлттық спорт түрлерін арнайы факультетиттік сабақ ретінде өткізу мықтап қолға алынған. Еркін күрестен КСРО-ның спорт шебері, Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Бекім Жапаров оқушыларды ұлттық спортқа баулып келеді. Балалардың саны күн-бүгін көбейіп жатыр. Неге десеңіздер, оның ішінде біздің асық атуымыз бар, тоғызқұмалағымыз бар. Сонда қызықшылық жасайды. Сосын қазақша күрес әсіресе, оған да енді балалар жас балалар келіп жатыр. Үлкендеріміз енді мына 10-11 жылдар олар кішкене ересектеу, олар кішкене басқа секцияларға үйірмелерге қатысып кетті. Сондықтан кішкентай жас балаларды жасөспірімдерге соны біз балаулап үйретіп қазақтың дәстүрін, қазақтың сол ұлттық ойынын таныстырып, оларды және соған ат спорты енді қолда жоқ, оған материалдық базамыз жоқ, бірақ та олардың әгі ережесін үйретеміз. Ұлттық спорт түрлерін ұлықтайтын сабаққа қатысқан ұландардың спорт түрлерінің игерлері арта түскен. Олар оның тарихында жетемен кере бастады. Ұлттық салт-дәстүрдің тарихын оқыту бағдарламасы біздің мектепте 2 жылдан бері қолға алынды. Осы орайда сала маманы ардагер ұстаз Бекім Жапаров ағамыздың атқарып жүрген игі ісі көп. Ол мектебіміздегі ондаған ұлт өкілін топтастыра білді. Теория мен тәжірибені қатар алып келеді. Бастауыш сыныптардан бастап ұлттық спорт өнерін оқып үйреніп жүрген өрендердің білім көкжиегі де кеңейіп келеді. Қалымбек Мұхамедшанов, Сауырбек Құлатайұлы, Алмас Садуақасов, арнайы көкше ақпарат үшін Бурабай ауданынан. Облыс орталығында әнші-композитор Балуан Шолақтың 155 жылдығына орай олимпиадалық каратеден ашық турнир өтті. Тартысты бәсекеге Нұрсұлтан, Арқалық қалаларынан Қостанай, Қызылорда мен Ақмола облыстарының кіл мықты каратешілері қатысты. Әріптесім Абзал Азаматұлы толығырақ тарқатады. Аталмыш жарыс карта және кумита бағыттарында өтті. Елу келі салмақ дәрежесінде сынға түскен каратэшілердің саны 200-ден асып жығылады. Әр аймақтың үмітіне күлек бөлген жас каратэшілердің басты мақсаты дайындықтағы шеберліктерін іске асырып, жеңіс тұғырынан көріну. Жеті командасында қатысып жатыр жарыста. 200-ден артық қатысқан спортшылар бар. Ішінде әлем чемпиондары бар. Бүгін енді бұның бір қызығы болып жатқаны, биылдан бастап осы Ақмола облысында да мынау инвалидтердің арасында каратэ өтіп жатырмыз. Бүгінгі міне үлкен ересек инвалидтер бүгін жарысқа қатысып жатыр. 25 келі салмақта жарыс алаңына шыққан Мансұр Исламғалиев каратэмен небәрі бір жыл ғана айналысады. Ол осы сайыста қарсыластарының бәрін тізе бүктіріп, бірінші орынға ие болды. Ендігі кезекте жас балғынның көздегені алда өтетін ел чемпионатында топ жару. Мен каратэмен бір жылға жуық айналысамын. Бүгінгі турнирде 4 кездесу өткіздім. Қарсыластарымның бәрі мықты болды. Барлығын ұтып, бірінші орын алдым. Сонымен қатар турнирге мүмкіндігі шектеулер 20-ға жуық каратэші қатысты. Олардың көбі Елорда төрінен келген. Сондай мықтының біреуі Ләззат Жүсіпова. Ол олимпиадалық каратэден әлем және Қазақстан чемпионы.
Я занимаюсь пара-карате. Мен каратэмен 2 жыл тыңғылықты айналысып келемін. Олимпиадалық каратэдан Нұрсултан қаласының құрамасындамын. Мен алғаш Қарағанды қаласында өткен ел чемпионатында жүлделі болып, кейін Португалияда өткен әлем чемпионатында топ жардым. Араға 2 апта салып, Испания қаласында өткен әлемдік додада жүлделі орынға ие болды. Бүгінгі жарысқа дайындық жақсы. Мүмкіндігі шектеулі жандарға біздің жеңісіміз қуат, шабыт берері сөзсіз. Жарыс қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте жүлделі үшінші орында Нұрсұлтан құрамасы қанжы қаласа, екінші орынға Шүшинск қаласының құрамасы жайғасты. Ал оқ бойы оза келген жерлес Ақмола облысының құрамасы бірінші орынға ие болды. Абзал Азаматұлы, Сабырбек Құлатай, Абай Төлеген, Көкші ақпарат. Арнаға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Эфир тізгінде болған мен болса Жақсыбай, сурдодармада Әсем Жомарт қызы. Арнадан алыстамаңыздар.